Астана уақыты бойынша сағат 15:00. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы күн. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Геннадий Головкинге Ванес Мартиросянмен жекпе-жекте жеңіске жетуіне байланысты құттықтау жеделхатын жолдады. Тартыс өткен жекпе-жекте сен өзіңнің спорттық шеберлігіңді тағы да дәлелдеп, чемпиондық атағыңды сенімді түрде қорғадың. Барлық қазақстандықтар сенің спорттағы зор жетістіктеріңді мақтан тұтады. Сен өзіңнің талантыңмен, еңбексүйгіштігіңнің, қарапайымдылығыңмен, баршаға сүйкімділігіңнің арқасында бүкіл әлемдегі миллиондаған жанкүйердің жүрегін жаулап алдың делінген жеделхатта. Шамамен жарты сағат бұрын шаршалаңға шыққан Геннадий Головкин 3-1 белдігін сақтап қалды. Үміткер Ванес Мартиросянды екінші раундта екі ұрып құлатқан қазақстандық боксшы WBA, Super WBC, IBO тұржымы бойынша әлем чемпионы болып қала береді. Ал халықаралық бокс қауымдастығы алтын белдігін сарапқа салуға қарсы шықты. Орта салмақтағы оғлаңдар оған әлі де таласады. Қарсындағы стап-хапта орталығында кездесуге келсе, кімнің мықты екені о бастан белгілет. Екі жыл жекпе-жек өткізбеген Ванестің Геннадийға төтеп бере алмайтыны анық қой. Головкин өзіндік рекорд орнатқанда айта кетсек, бұл оның 20-шы рет атағын сақтап қалуы. Бұған дейін Бернет Хопкинсқа бағынған шыңға енді Геннадий де шықты. 2020 жылға қарай елімізде өндірілетін баламалы қуат көзінің үлесін 3%-ға жеткізу көзделіп отыр. Қазір бұл көрсеткіш тек 0,19%-ды құрайды. Енді 11 күннен кейін Астана экономикалық форум аясында осы мәселе кеңінен талқыланады. Атағы алты құрлыққа әйгілі ғалым сарапшылар елордада екі күн бойы жасыл экономика тақырыбы төңірегінде ой тарқатады. Соған сай кейін тиісті шаралар қабылданбақ. Жалпы сарапшылардың айтуынша алдағы 3 жылда мұнай мен газға деген сұраныс төмендеуі ықтимал. Себебі қазір әлем баламалы энергияға бет бұрып жатыр. Ірі-ірі кәсіпорындардың өзі жарық пен жылуды күннен яки желден өндіретін деңгейге жетті. Мұндай әлеует Қазақстанда да бар, бірақ бізде жасыл технология енді-енді дамып келеді. Себебі елімізде жасыл экономика концепциясы тек 2013 жылы ғана қабылданған еді. 5 жылдың ішінде қандай жұмыстар атқарылды және де қандай алда қандай жоспарлар бар, соның барлығын біз нақтылап айқындап алуымыз керек осы Астана экономикалық форумында. Бүгінгі таңда білесіздер, мынау үкіметтің шешімімен Қазақстан Республикасының жасыл технологиялар орталығы ашылған болатын. Осындай жасыл технологиялар орталығы оңтүстік Корея мемлекетінде 10 жылдан артық жұмыс істеп жатыр. Солардың жаңағы басшылары келеді. Бүгінгі таңда Пан Ги Мун мырзаны айттық, ол кісі соның басшысы. Бүгінгі таңда тәжірибе алмасады. Екі ара, одан кейін басқа мемлекеттерден де келген эксперттер, Ресейдің белгілі ғалымы Михаил Юлкин деген кісі, солардың барлығы келіп, бізбен өз тәжірибелерімен алмасатын болады. Apple компаниясының негізін салушы Стив Возняк Астана экономикалық форумына қатысуға келісім берді. Алма жапсырылған ақылды құралдарды әлемге танытқан маман елордаға келе жатыр. Форум жұмысына қатысып қана қоймай, панельдік жиындардың бірінде сөз алады. Американдық өнертапқыш микрокомпьютерлік революция басында тұрғаны белгілі. Біздің әлемнің өзгеруі тақырыбында ойып тұрып пікір айтатын Стив мырза Apple 1, Apple 2 компьютерлерін құрастырушы ретінде де танылған. Екі бірдей компанияның негізін салған Возняк GPS технологиясында да табысқа жетті. Ізденісімен жетістіктер үшін әлемнің айтулы университеттерінде 11 құрметті доктор атағын иеленді. Басқосу демекші, бүгін Ислам ынтымақтастық ұйымы елдерінің сыртқы істер министрлерінің кеңесінің 45-ші сессиясы өз жұмысын аяқтады. Бангладеш астанасында өтіп жатқан жиында ислам әлемі үшін өзекті мәселелер талқыланды. Сондай-ақ кеңес отырысында Қазақстанның халықаралық бастамаларында әңгімеге арқау болды. Дакка қаласынан тілшіміз Нұршапағат Несіпбаев хабарлайды. Дакка қаласындағы жиынға біздің делегацияны еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов бастап барды. Ескеретін жайт, осыған дейін оңтүстік Азиядағы осынау мемлекетке Қазақстан Республикасының президенті, премьер-министрі, не болмаса министрі ресми сапармен келмеген екен. Яғни бұл Бангладешке табан тіреген алғашқы қазақстандық ресми делегация. Сондықтан бұл күнді екі ел үшінде тарихи деуге толық негіз бар. Кеңеске енді бір жыл бойы ресми Дакка төрағалық етеді. 44-ші сессияны басқарған Кот-Дивуардан жетекшілікті қабылдап алған Бангладештің сыртқы істер министрі ең алдымен исламға деген жат көзқарасты өзгерту керектігін айтты. Ол үшін дамудың тың жолын ұстанып, алдағы уақытта ұйымның аясын кеңейту міндеті тұрғанын жеткізді.
Исламофобия is real and rampant. Биылғы жиын ислам құндылықтарын насихаттауға арналды. Себебі қазір әлемді біріндеп исламофобия жайлап келеді. Яғни экстремистердің ланкестік әрекеттері әлемнің мұсылман елдеріне үрке қарауына себеп болып отыр. Сондықтан біз бұл пікірді өзгертуіміз керек. Ұйымға мүше емес мемлекеттермен жақсы байланыс орнатып, дамудың жаңа түрлеріне ден қоюымыз қажет. Мемлекеттер арасындағы диалогтың маңыздылығын Қазақстанның сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов та өз сөзіне арқау етті. Сала жетекшісінің айтуынша, еліміздің халықаралық бастамалары ұйымның күн тәртібінде мықтап орналған. Мәселе мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев 2011 жылы Астанада өткен кеңестің 38-ші сессиясында азық-түлік қауіпсіздігі бойынша ислам ұйымын құру туралы ұсыныс білдірген еді. Көп ұзамай тиісті шешім қабылданды, жарғы бекіді. Ал 2018 жылдың ақпан айында бұл жарғы заңды күшке ие болды. Уақытында осы бастаманы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ислам ынтымақтастық ұйымының мінберінен жариялаған болатын. Бүгінгі таңда 10 ел осы ұйымның қажетті құжаттарын ратификациялаудан өткізді. Сол себептен өзінің штаб-пәтері Астанада өзінің жұмысын бастады. Қазақстанның бейбітшілікті ту еткен бітімгер мемлекет екені қазір дүние жүзіне аян. Сондықтан еліміздің осы бағыттағы қадамдары да ислам әлемі тарапынан қолдау тауып отыр. Тағы бір үлкен бастамасы ол ислам әлеміндегі татуластыру, жақындастыру атты бастама. Оған бүкіл ислам әлемі үлкен қолдау көрсетіп отыр. Өйткені бұл бастаманың негізгі мақсаты ол бүгінгі күні таяу шығыста болып жатқан, Африкада болып жатқан, Азияда болып жатқан түрлі саяси араздықты, саяси дауларды шешіп, ортақ мәмілеге келу. Қазақстан делегациясының бұл сапары тарихи маңызға ие екенін айттық. Қазір мемлекеттер арасындағы екі жақты байланысты дамытудың мүмкіндіктері қарастырылып жатыр. Ал алыс-берістің қай салада көбірек жүзеге асатыны әзірге белгісіз. Нұршапағат Несіпбаев, Марат Диханбаев, Хабар 24, Бангладештен. Мамырдың 11-14 аралығында Қытайдың Синьянь және Чинду қалаларында Алматы облысының туристік мүмкіндігі таныстырылады. Екелдің компаниялары B2B форматында келісі жүргізуі тиіс. Қазір еліміздің көрікті жерлерін насихаттау алыс жақын шет мемлекеттерде белсенді жүзеге асыруда. Мәселен, таяуда қытайлық бір топ блогер Қазақстанға келіп, Астана Алматы қалаларын аралап қайтты. Таңғажайып табиғат, Бурабайдың бөктері және Алатаудағы шаңғы мен сырғанау кешені саяхатшылар тарапынан өте үлкен қызығушылық тудырды, дейді 1 миллионнан астам оқырманы бар Тянь Фэнь. Фэнь қытайлық туристер іргедегі елдің тарихын енді біліп келеді. Сондықтан ақпараттық насихат жұмыстарын үздікші жүргізу керек, дейді ол. Тянь оқырмандарының негізінен Шымбұлаққа барып шаңғы тебудің жолын көп сұрастырыпты. Блогер Қазақстанның туристік әлеуеті өте зор, өйткені қытайлық саяхаттанушылар үшін арзан әрі өте әдемі, дейді ол. 10 күн Қазақстанда болғаным маған тамаша әсер қалдырды. Әсіресе ғажайып табиғаты, қонақжай халқы, дәмді тағамдары әлі есімде. Алматының Шымбұлағына шыққандағы сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Көркем табиғаты, қол созым жердегі ақша бұлттар кімге де болсын керемет сезім сыйлайды. Қазір жүрген жерімде елдеріңізді насихаттап жүремін. Жазда тағы бір мәрте Қазақстанға баруды жоспарлап отырмын. Пакистанның Белуджистан провинциясындағы көміркеннің бірінде жарылыс болып 18 адам қаза тапты. Тағы 10-ға жуық кенші жер астында қалып қойған. Оқиға Квета округының Марвар ауданында болды. Кенде метан газы жарылған. Қазір апат орнында іздестіру құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ақпарат құралдарының хабарлауынша Спинкайр ауданындағы кендеде жарылыс болған. Бірақ бұл жерде қанша адамның опат болған әзірге белгісіз. Ал сарапшылардың айтуынша Пакистанның көмір кендеріндегі қауіпсіздік шаралары жеткілікті деңгейде қамтамасыз етілмеген. Сондықтан мұндай қайғылы оқиғалар жиі орын алады. Ресми дерекке қарағанда жыл сайын көмір кендерінде түрлі жағдайда 200-ге жуық адам көз жұмады екен. Қазір біздің қауымдастық жарылыстан қаза тапқан жұмысшылардың мәйіттерін туғандарына жеткізу жағын қарастырып жатыр. Осыдан кейін төтенше оқиғаның қалай болғанын тексеруге кірісеміз. Енді Корей түбегінің оңтүстік пен солтүстігі бір уақыт белдеуінде өмір сүреді. Пхеньянда сағат тілі 30 минутқа алға жылжытылды. Корей Республикасы мен Корея Халықты Демократиялық Республикасы арасындағы қарым-қатынастардың жақсаруы Пхенчхандағы олимпиадада басталды. Екі елдің спортшылары бір тудың астында өнер көрсетті. Бір апта бұрын кореялық саммит сәтті өтті және екі бауырлас мемлекет бірыңғай шекараны ашуға дайындалып жатыр. Корей түбегіндегі өзгерістер туралы Сеулдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой әңгімелейді.
Сеул мен Пхеньян уақытты тенестірді. Бұл келісімге екел басшылары кореялық саммитте қол жеткізді. Ал 1 мамырда оңтүстік Корея жауынгерлері КХДР мен шекарадан дауыс зор айтқыштарды алып тастады. Бұл да Мун Джейн мен Ким Чен Ын арасындағы кездесудің нәтижесі. Саммиттің алдында екел басшылары бір-бірімен телефон арқылы тікелей байланысқа шығуға мүмкіндік алды. Достық эстафетасын екел теннисшілері жалғастырды. Бірнеше күн бұрын олар ширек финалға өтті. Бірақ бір-біріне қарсы шықпады. Бір тудың астында бірігіп, қола медальге ие болды. Оңтүстік пен солтүстік Кореяда тіпті бір тағамға сұраныс өсті. Пхеньян кеспесі оңтүстік Кореяда баяғыдан танымал. Осы тағамды дайындайтын мейрамханаларда күнде ұзын-сонар кезекті байқау болады. Көптеген адамдар Ким Чен Ын Мун Джейнге ұсынған тағамның дәмін татуға асық. Айтап өтерлігі, Пхеньян кеспесі тіпті оңтүстік Корея президенті резиденциясының асханасында да пайда болды. Енді қос Корея тағдырын АХШ КХДР саммиті шешуі тиіс. Оның нақты өтетін орны мен мерзімі туралы Дональд Трамп жуырда хабарлауға уәде берді. Сонымен қатар Сеул мен Пхеньян арасындағы қарым-қатынастардың жақсаруына байланысты оңтүстік Кореядағы америкалық әскерлерді қысқарту немесе шығару туралы әңгіме жиі айтыла бастады. Бұл Трамптың өкімі деп жазды Нью-Йорк Таймс газеті. Дегенмен Ақ үйдің басшысы мұны жоққа шығарды. Ол оңтүстік Кореяда 32 мың америкалық әскерді ұстау үшін ақша үнемдеуді қалайтынын айтты. Солтүстік Корея, оңтүстік Кореядағы америкалық стратегиялық активтерді қаламайды. Олар Құрама Штаттардың әскерлерді шығару туралы жариялауын қалайды. Егер ядролық қару-жарақтан жойылу сәтті аяқталса және Корея соғысы бітсе, онда Кореядағы америкалық әскерлерді қысқарту туралы әңгіме қозғалады. Екі ел арасындағы саммитте Пхеньян Вашингтонға жеңілдіктер жасауға дайын екендігін көрсетті. Солтүстік Корея тыншылық жасады деп кезінде айыпталған 3 америкалықты шығаруға ниет білдірді. Олар еңбек колониясынан қонақ үйге ауыстырылды. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Шотландияның Глазго қаласында осы аймақтың Ұлыбритания құрамынан бөлініп, шығуын қалайтындар шеп құрап шеруге шықты. Бейбіт шараға 40 мыңдай адам қатысты. Олар Шотландияның туын ұстап, елді егемендік алуға шақырды. Былтыр Шотландия министрі Ұлыбритания одақтан бөлініп шыққанға дейін аймақтың тәуелсіздігі жөнінде референдум өткізуге шақырған. Алайда әлгі ұсыныстан кейін ұлттық партиясы парламенттік сайлауға Шотландияның қауымдар партиясы едәуір орнынан айырылып қалды. Сондықтан Николас Стержен қазір өңірдің дербестігі туралы референдум өткізетін сәт емес деп, оны кейінге қалдыруды ұсынған. Ал жалпы Шотландия 2014 жылы өзінің тәуелсіздігі туралы алғаш рет референдум өткізген. Бірақ ол кезде дауыс берушілердің 55% аймақтың Ұлыбритания құрамында қалуын қолдады. Семейлік мербекелер астаналық әріптестерінің озық тәжірибесінен тәлім алды. Шараны ұйымдастырушылар ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығы. Шетелдің дамыған клиникаларындан білімдерін жетілдіріп келген орта буын мамандарының медициналық қызметке көзқарастары мүлдем жаңаша. Мәселен, мербеке тек дәрігердің айтқанын ғана орындамай, дербес шешім қабылдай алуы тиіс. Болашақта семейдегі медициналық колледж студенттерін астанадағы ұлттық орталықта арнайы тағылымдамадан өткізу үшін жоспар құрылып отыр. 2018-ден бастап бізде жаңа бағдарлама болып тұр. Осындай біз осы Көкшетау қаласына барып қайттық бір ай бұрын. Осыдан ары қарай бүкіл қалаларға жүріп өтеміз. Осындай конференция жасап, өзіміздің жаңағы өзіміз меңгерген жұмысымызбен бөлісіп, қазір бәрі техника аппараттарын дамуына байланысты Трансмедикс деген аппарат бар. Біз енді осы 6 жыл болды жүрек ауыстырумен айналысып отырмыз. Сол аппарат арқылы біз адамның жаңағы органдарын транспортировать етіп жаңа әкеп жатырмыз. Келешекте мейірбекені мейірбеке үйрету керек. Өйткені ол мейірбекенің жұмысын мейірбекеде ешкім білмейді жақсы. Сондықтан және бұл кісілер шетелде оқып келген жаңағы ұлттық кардиохирургия орталығы өздеріңіз білесіздер өте үлкен жоғары дәрежедегі орталық деп ойлаймын. Сондықтан мен ойлаймын бүгінгі келген біздің әріптестер өте үлкен білім береді. Және де мұнда жаңағы мейірбекелер отырған жоқ. Мұнда міне биылғы бітіретін біздің 4-ші курс студенттері отыр. Олар жаңағыны естігеннен кейін өздеріне қарай өте үлкен нәтижелі білім алып шығады деп ойлаймын. Әзірге айтарымыз осы. Мен сіздермен қоштасам, әр шаңырақта біздің арна осы болсын.